мысалы сіздерде документтеріңіз дайын, иә? Мына Ермекова Диана, мына жақта жанда үш нүктеге басасыздар, сосын настроить доступ дегенге басыңыздар. И астында көріп тұрсыздар ма, мына жерде замочек сияқты жасылмен кнопочка тұр, соған басыңыздар. Сөйтіп мына жерде ссылкамыз тұр біздің дайын, осы жерден изменить басамыз. Сіздер комментатор ретінде жасасаңыздар болады, яғни бұл ссылканы алған адам сіздерге комментарий жазып қалдыра алады. Немесе редакторсыз, яғни бұл жерде уже екі адам бір документті өзгертіп жұмыс жасай алады деген мағынаны білдіреді. Бірақ бізге қазірше тек маған көрсету үшін ғана, яғни читатель ретінде ғана керек. Вот жасадым, сосын мына тұрған ссылканы мен не істеймін, копировать етуім керек. Басқанайын астында, ең астында скопировать ссылку тұр, соған басамын. Болт, сіздің документыңыз ашық доступы. Аласыздар да маған общий мына жерге вставить деп жібересіздер.